саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы сары майдың араластырылған және басқа да май бар өнімдердің сәйкестендірілуі және сараптамасы. Сары майдың негізгі түрлерінің құрамында 81,5-82,5% сүт майы және 15%-дан аспайтын су болады. Ақуыздар, көмірсулар мен минерал тұздарының аздаған бөлігі осы суда ериді. Сары майдың дәмділік сапасы мен құрылымы жоғары болғандықтан ол жақсы сіңеді. Сондай ақ оның қуаттылығы жоғары болады. Және құрамында А, Д дәрумендері бар. Сол себепті сары майдың тағам ретіндегі бағалығы да өте жоғары. Сары май сиырдың сүтінен жасалған, негізінен сүт майынан тұратын тағам. Өзінің жақсы иісімен, тартымды түсімен, дәмділігімен, ежелден қай халқында негізгі тағамы болған. Сары май тағамы сонау 5-ші ғасырдан белгілі болған. Сары майдың тағамдық маңызы оның құрамындағы сүт майының көп болуында болып жатыр. Сары май тез бұзылатын азық, сондықтан оны қараңғы жерде 10-12 градус температурада сақтаған жөн. Ал майды үй жағдайында тоңазытқышта сақтау керек. Балокта майын сақтау мерзімі 30 күн, ал шоколад майын 10 күн. Тоңазытқыш болмаған жағдайда сары майды әйнек ыдысқа немесе қыш құмыраға салып бірнеше күн сақтауға болады. Ол үшін майдың бетіне таза суық су құйып банкінің қақпағын жабады. Суды күніне 1-2 рет ауыстырып отыру қажет. Кәдімгі майға қарағанда сары майдың сату мерзімі біршама қысқа. Ол сақтау жағдайына қарай 10-20 күннен 90 күнге дейін өзгеріп отырады. Қолайсыз жағдайда сақталған май бұзылады, дәмі иістенеді, түсі өзгереді. Егер майды сол күйінде тағамға қосып жеуге жарамсыз болса, онда оны алдын ала қыздырып алып, аспаздық тағамдар үшін пайдалануға болады. Ол үшін эмальтанған кастрюльдің 1/4 бөлігіне дейін су құяды да, оны су құйған үлкен кастрюльге орналастырады. Одан кейін 2 кастрюльді де отқа қойып, үлкен кастрюльдегі суды қайнатады. Эмальтанған кастрюльдегі су ысығаннан кейін 70-75 градус температура дейін үстіне ұсақтап кесілген май салынады. Үлкен кастрюльдегі суды қайнауына жеткізеді, май ергеннен кейін оған ас содасын қосады. Эмальтанған кастрюльдегі судың 1 литріне шамамен 2-3 ас қасық қосып араластырады. Бұдан кейін кастрюльді оттан алып, май мен суды салқындатады, судың бетіне қатқан майды салады да, тортасынан айырған май орнына пайдаланады. Шикізат пен өндіру технологиясы бойынша сары май қорытылған, яғни сары майды 2 әдіспен алады. Кілегейді шайқау және майлылығы жоғары кілеге құрылымын сары майға келтіру, яғни термомеханикалық немесе вакуумды. Екіншісі қорытылған май. Таза сүт майы стандартты емес, дәмі консистенциясы иісі болу қажет. Сары майды қорыту арқылы алады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.